үздік озық және тиімді технологиялар хабар 24 телеарнасының эфирінде хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін кафеге барып, қажет емес браузерден арыламыз. Дубайда ашылған робот-кафеде санитарлық шектеулер жайлы ойлаудың өзі қате. Себебі онда бәрі роботтандырылған. Вирустың таралуына мүмкіндік жоқ. Ара қашықтық сақтау да қажет емес. Бұл автоматты қондырғылар Германияда ойлап табылып, Біріккен Араб әмірліктерінде жасалды. Кафе қонағы тапсырысын берген соң, оны арнайы бағдарлама орындайды. Робот даяшы тағамды әкеп береді. Бұл әлемде роботтандырылған алғашқы кафе, жасанды интеллектпен жұмыс істейді. Адамның көмегі қажет емес, бірақ арасында ақауы шығатын сәттер болады. Сонда ғана адамның араласуы қажет. Біз Дубай әмірлігінің жасанды интеллект саласындағы жұмыстарын қолдаймыз. Осы мақсатқа жеттік деп айтуға болады. Бұл қазіргі кезде қажетті идея. Тамақтану орындарына келушілер саны аз. Сервис танымал болады деп ойлаймын. Сіз тек тапсырыс бересіз, ал робот бәрін орындайды. Біреуді күтіп, уақыт шығындаудың қажеті жоқ. Біріккен Араб әмірліктері жасанды интеллект саласында әлемдік көшбасшы атанғысы келеді. Бұл мақсат 2031 жылға қарай орындалуы тиіс. Мұра көкжиегі өшіріледі. Аудармасында осындай мағына беретін Edge Legacy 13 сәуірден бастап өшіріледі. Ол Windows 10 компьютеріне негізделген нұсқа. Edge Legacy-ді әлі де қолданатындар бар. Енді олар Chromium үлгісіне көшуі қажет. Google-ға қарасты браузердің коды ашық. Бұл әрекет өздігінен де орындалады. Яғни компьютер ескі нұсқаның орнына жаңасына келеді. Edge Legacy-ді енді ешқашан жаңартылмайды, ал Chromium-да бұл сервис уақытылы орындалып тұрады делінген компания мәлімдемесінде. Edge нұсқасының өшірілетіні туралы хабар бұған дейін белгілі болған. Жаңалық 2020 жылдың тамыз айында шыққан болатын. Microsoft биылғы 9 наурыздан бастап Legacy-дің жаңартылуы жойылады деді. Ал оның орнына әлдеқайда жаңартылған үлгісі келеді. SpaceX әлі іске қосылмаған Starlink сервисіне келісімшарт жасасуға кірісті. Серіктестерге $99 алдынала төлем жасау ұсынылады. Starlink спутниктік интернет сервисі қызмет 2021 жылы іске қосылады. Нақты қай мезгілде екені әзірге белгісіз. Илон Маск бұл жайында хабарлаған жоқ. Starlink жердің барлық аймағында бір уақытта қызмет көрсетпейді. Кей елдерде сервисті іске қосу 2022 жылға жоспарланған. Ай сайын оған $100 төлеу қажет. Ал арнайы қондырғысын $1000 сатып алу ұсынылады. Бірақ Илон Маск компаниясының сайты алдын ала төлем жасауға асықпауға шақырады. Себебі сервисті іске қосу мәселесі толық шешімін тапқан жоқ. Сондықтан күте тұруға тура келеді. Starlink-тің қазір ақш, Канада және Ұлыбританияда 10,000-дай қолданушысы бар. Ұлыбритания корольдігіндегі Уэльс мемлекетінде салынған үй күн батареясымен жұмыс істейді. Электр қуатын өндіру процесі бұл міндетті асыра орындаған. Энергия 30%-ке артық өндіріледі. Әңгіме Солсер жобасы жайында. Жаңа үлгідегі баспана бір жылда 1112 киловатт-сағат энергия тұтынады. Ал өндірілетін өнім 1458 киловатт. Яғни артығын басқа мақсатқа қолдануға болады. Бір жылда 346 киловатт-сағат энергия артық өндіріледі. Бұл ауаға тарайтын 179 келе көмір қышқыл газымен тең. Яғни күн батареясын қолданса, осынша көлемде зиянды зат аз болады деген сөз. Жоба құны 120 мың фунт стерлинг. Үш бірдей жатын бөлмесі бар. Кардифф университетінің зерттеушілері салған жаңа үлгідегі баспана. Дәлме-дәл жоспарлаудың арқасында осындай өнертабыс дүниеге келді. Жоба жетекшілерінің бірі Джо Паттерсон. Ол осы жобамен бастан аяқ айналысып шықты. Әзірге осы хабар 24 телеарнасынан берілген хай-тек бағдарламасына айтарыңыз болса, бізге хабарласыңыздар. Электронды поштамыз экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.